Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісімізде интеллектуалды басқару жүйесі тақырыбын әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар нейроторлық құрылым технологиясы, ассоциативті жады технологиясы және басқару жүйесін программалық қамтамасыз ету. Бірінші, нейроторлық құрылым технологиясына тоқталу өтейік. Адам миының жұмысын үлгілеу кезінде нейроторлар жасалды. Электрондық және оптикалық базалық элементтерден жасалған жасанды нейроторлар адам миының жұмысының көшірмесі ретінде қолданылады. Нейроторларды қолдану бейнені тануға, адам тілін түсінуге, тиімді шешім қабылдауға, өздігінен үйрену және үлкен зақымдарға төзуге мүмкіндік береді. Шындығында нейрон ол өте күрделі биологиялық жүйе. Нейронның құрамына мынадай элементтер кіреді. Бірінші, оперативтік ақпаратты сақтайтын дендриттік тор. Екінші, дыбыстық және көру ақпаратын қабылдауға арналған ганглиенді өсінді. Үшінші, тікелей нейронның денесі болып табылатын сома. Төртінші, басқа сезу органдарынан нейрон өсінділері. Бесінші, басқа нейрондармен өзара әрекеттесуін анықтайтын аксон. Алтыншы, аксондардан электрлік сигналдарды қабылдайтын синапстар және оларды арнай химиялық зат нейромедиатор көмегімен басқа нейрон дендритіне береді. Бір дендритте 1000 синапсқа дейін болуы мүмкін. Мына жерде аксон жалпы аксондардан дендриттерге дейінгі сигналдардың берілу үлгісі көрсетілген. Қарап отырсаңыздар, аксоннан синаптикалық саңылау арқылы дендритке сигнал беріледі. Синаптикалық аяқ болтығында көп нейромедиаторлардың көпіршіктері бар. Мына жерден көріп тұрсыздар, синаптикалық көпіршіктер. Электрлік сигналдардың потенциалы белгілі бір деңгейге жеткенде синаптикалық қуыста көптеген нейромедиаторлар пайда болады. Мына жердегі қуыс, синаптикалық қуысты көріп тұрсыздар, осы жерде көптеген нейромедиаторлар пайда болады. Олар дендрит аяғының болтық рецепторына келіп түседі. Оларды қабылдағаннан кейін мембрана синаптикалық қуысты тазартып, синапсты келесі сигналдарды қабылдап алуға дайындайды. Есте сақтау және үйрену процестері синапс арқылы берілетін сигналдар өлшемінің өзгеруіне байланысты болады. Адам ми қызметінің функцияларын зерттеу кезінде синапстар қозушы және тежеуші болып бөлінетіндігі анықталды. Сигнал алдымен нейронға, қозушы сигнал потенциалы тежеуші сигнал потенциалынан асып түскен кезде өтеді. Сигналдардың бірлесіп жұмыс істеуі адамның сезу органдарының таңдау функцияларын күшейтеді. Ақпаратты есте сақтау процесінде нейрондардың көптеген саны қатысады, нейрондардың кейбір бөліктерінің жұмыс істемеуі ақпараттардың жоғалуын туғызбайды. Адамның нервтық жүйесі 57 модификациялы, оның 10 дәрежесінен, оның 12 дәрежесіне дейінгі нейрондардан тұрады. Нейрондардың өлшемі микрометрлерден бірнеше сантиметрлерге дейін болуы мүмкін. Үйрету кезінде кіріс және сәйкесінше шығыс сигналдар туралы информация енгізіледі. Жалпы нейроторлар орындалушылармен нақты мысалмен үйретіледі. Арнайы үйрету программасы кіріс және шығыс сигналдарының сәйкестігі орындалу үшін салмақ коэффициенттерін таңдайды. Осылайша түзетілген торапты болашақта басқа да кіріс сигнал комбинацияларында пайдалануға болады. Нейротор әдісінің ерекшелігі орындаушы нақты шешу алгоритмін программаламайды, тек үйрету үшін кіріс және шығыс деректерін береді. Нақты нейроторларды қолданудың қиыншылықтары қабат саны және де басқа да құрылымын анықтайтын көрсеткіштерге байланысты нейрон түрін таңдап алуда болып келеді. Нейроторлар қабілеттілігі маңызды белгілерді таңдап, қарапайым локальды ережелермен үйретіліп, өңделетін ақпарат санын азайтады. Келесі технология – ассоциативті жады технологиясы. Адам жадысының функцияларын есте сақтау механизмін зерттеу нәтижелері көрсеткендей, ақпаратты өңдеу
Мынадай үш кезеңнен тұрады. Бірінші, сезімдік ақпаратты жинау және сақтау. Екінші, қысқа уақытты немесе оперативті жады. Үшінші, ұзақ уақытты жады. Сезім мүшелерінен жиналған ақпарат ең алдымен қысқа уақытты жадыға келіп түседі. Яғни, адам миымен түсіндіретін болсақ, ол сана, санаға келіп түседі. Қысқа уақытты жадыдан адамның тілегімен ақпараттың белгілі бір бөлігі ерік күштің салдарынан ұзақ уақытты жадыға беріледі. Онда ол кейбір зерттеулер салдарынан мәңгілікке сақталып қалады. Зерттеулер көрсетіп отқандай, қысқа уақытты жадыда 5-тен 9-ға дейінгі ақпарат элементтері сақталады. Мысалы, мына көрсетілгендей сандар тізбегі берілсе, бізге оны адамға есте сақтау қиын. Ал егер осы сандарды топтап жазатын болсақ, мысалы, келесі түрде қала коды түрінде немесе мобильді құрылғы телефон түрінде жазатын болсақ, онда оны еске сақтау тез болады. Неге? Себебі, бұл сандармен біздің белгілі бір ассоциацияларымыз байланысқан. Мысалы, егер сан осылай топтап берілсе, біз оның телефон номері екендігін білеміз де, сондықтан еске сақтау жеңіл болады. Ал сандар тізбегі, яғни ешқандай топталмай, осылай тізбек түрінде берілетін болса, ол түсініксіз жадыға, сондықтан оны есте сақтау қиындау болады. Егер бар ақпаратпен себепті байланыстар болатын болса, онда ақпарат еске оңай сақталады және жадыдан оңай еске түсіріледі. Бұл ақпаратты кез келген ассоциациямен байланыстыруымызға байланысты. Адам түрлер мен шаблондарды есте сақтамайды, тек олардың түсінігі мен ассоциациясын ғана еске сақтайды. Мысалы, сөйлемді оқып отырған кезде адам ондағы шрифтің түрін, үтірлер немесе басқа да тыныс белгілерді есінде сақтамайды. Тек қана сол жазылған сөйлемнің мағынасын еске сақтайды, яғни мағынаны белгілі бір ассоциациялармен байланыстыра отырып еске сақтайды. Осыған байланысты, осындай жағдайлардан ассоциативті жады технологиясы ұғымы пайда болды. Бұл технология жадының аз көлемінде үлкен көлемді ақпараттарды сақтауға мүмкіндік береді, және ақпаратты іздеуші дамыған логикасы бар. Келесі қарастыратын мәселеміз басқару жүйесін программалық қамтамасыз ету. Робототехникалық жүйелердің басқару есептерін жүзеге асыру аналитикалық программалық, сондай ақ аппараттық құралдардан тұратын басқару кешенінің көмегімен жүзеге асырылады. Басқару есептерін тиімді шешу үшін аппараттық құралдар жеткілікті түрде ресурстарға ие болу қажет. Ал аналитикалық программалық жабдық осы ресурстарды тиімді пайдалану мүмкіндігін беруі тиіс. Басқару жүйесін программалық жабдықтау жалпы алғанда шешілетін мәселелерге және аппараттық құрылғылардың түріне байланысты. Қазіргі кезде техникалық жүйелерді басқаруға қолданылатын әмбебап программалық құралдар жоқ, бірақ робототехникалық жүйені программалық жабдықтауға қатысты программалаудың кейбір ерекшеліктерін айтып өтуге болады. Робототехникалық жүйелерді басқару жүйесін программалық жабдықтау кезінде негізгі анықтайтын объект ол процесс болып табылады. Процесс дегеніміз қасиеттері жағынан процестің жалпы анықтамасына сәйкес келетін қандай да бір абстрактілі активтілік болып табылады. Процесс ол кодтардан, кодтар мен берілгендер облысынан, кең динамикалық таратылған жады облысынан, төбелер мен стектерден тұрады. Процесс ол процессордың архитектурасына байланысты процессормен орындалатын тікелей программа. Жоғары деңгейдегі тілде жазылған программалар әртүрлі аппараттық құралдарда жүзеге асырылу кезінде әртүрлі процестерге ие болады. Уақыттың әрбір моментіндегі процесс регистрінің сипаттамасы берілгендер облысының командалар коды мен стектің орналасуы процесс контексті деп аталатын толығымен анықталған күйге ие болады. Процестің жеке түрі ағын болып табылады. Ағын деп отырғанымыз басқа процессорға тәуелсіз, параллельді түрде орындалатын, бірақ процесспен бірге жалпыланған берілгендер облысын қолданатын программаның, яғни процестің белгілі бір бөлігі. Процестер программалаудың әртүрлі деңгейлерінде
тізбектелген стандартты тәсілдер атап айтқанда компиляция, байланыстыру, жүктеу, орындау нәтижесінде жазылған программалардан тұрады. Қарапайым программалар тізбектелген болып табылады. Себебі іс-әрекеттер тізбектілігі программаның өзіне бағынады. Робототехникалық жүйелердің басқару жүйесінің программалық жабдықтарының ерекшелігі тізбекті емес, және нақты уақыт масштабында программалау талаптарын қанағаттандыру қажет. Сонымен робототехникалық жүйелерде программаларға қойылатын негізгі талаптар мынадай. Бірінші, программаның орындалу логикасы басқарылатын техникалық жүйемен анықталады. Екінші, программа ақпараттық өлшеу жүйесі арқылы келіп түсетін сигналдарды сыртқы ортадан қабылдайды. Үшінші, программа абсолюттік және салыстырмалы уақыт ортасында жұмыс істейді және қатаң уақыттық шектеулерге ие. Келесі, сыртқы орта және робототехникалық жүйе ішкі күйінің өзгеруі программаның орындалу нәтижесі болып табылады. Программаның орындалу нәтижесі сыртқы орта күйіне және робототехникалық жүйе ішкі күйіне байланысты және осы нәтижені алдын ала болжауға болмайды. Программа үзілуі мүмкін, мысалы, жаңа берілгендердің түсуін күтуі мүмкін. Келесі, программа параллель тапсырмаларды басқаруы қажет. Басқару есептерін тиімді шешу үшін робототехникалық жүйелерде параллельді программалау, мультипрограммалау және мультиесептілік тәсілдері қолданылады. Параллельді программалауды аппараттық орындаудан тәуелсіз параллельді орындалатын программаларды құрылу деп түсінуге болады. Мультипрограммалаудың немесе мультиесептіліктің параллельді программалаудан ерекшелігі бір уақытта бірнеше параллельді процестерді орындау тәсіліне ие болуында. Сонымен мультипрограммалау бір немесе таратылған желілер түзетін бірнеше процессорда жүзеге асырылуы мүмкін. Қолданылған әдебиеттер тізімі, қосымша ақпараттарды өздеріңіз тағы да қарап аласыздар. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.